Астанадағы тәуелсіздік сарайында ерекше қарбалас. Мұқмелден мал баққан шаруа мен жеремген диқан жиылды. Ауыл шаруашылығы еңбеккерлердің алғашқы форумына қатысу үшін жан жақтан келген делегаттар өзара таныстық орнатып әлек, естелікке суретке түсіп үлгеріп жатқандар да бар. 2000-нан астам делегаттың басын қосқан форум сала қызметкерлерінің төл мерекесі қарсаңында өтіп отыр. Әрі елімізде тың игеру науқаны басталғанына 70 жыл толуымен тұспа-тұс келді. Ол науқанның кесірі аз емес, ал пайдасы Қазақстан аз уақыт ішінде әлемдегі ең астықты елдің біріне айналғаны. Форумда сөз алған президент осыған мән берді. Қазақстан егіс алқабы және жайылымдық жер көлемі жағынан әлемде 6-шы орын алды. Біз бидай экспорттайтын 10 ірі мемлекеттің қатарына кіреміз. Ун экспорты бойынша көз басындағы елдің біріміз. Биыл қамбамыз астыққа толды. Күзгі жиынтерінде 26,7 миллион тонна дақыл жиналды. Бұл соңғы 10 жылда болмаған көрсеткіш. Ал жиналған күріштің көлемі 560 мың тоннадан асса, мақта 290 мың тоннадан дүгіп. 3 миллион тоннаға жуық картоп, 4 миллиондай тонна көкөніс және 3,2 миллион тонна майлы дақыл жиналған. Бірақ көктемгі егіс пен күзгі жиынтерінің науқанын дер кезінде қаржыландыруда мәселе бар. Ежегодно фермеры испытывали трудности с жыл сайын төлемдерді кешіктіру салдарынан шаруалар егін егу барысында көп қиындықты бастан өткереді. Сондықтан менің тапсырмам бойынша көктемгі егіс жұмыстарына бөлінетін жеңілдетілген несие биылғы желтоқсан айынан бастап берілетін болады. Соның нәтижесінде диқандар жанар жағармайды, қосалқы бөлшектерді, басқа да қажетті тауарлар мен қызметтерді уақытында сатып ала алады. Егін жинау бір сәрі, екіншіден оны сатуы бар. Шынында да проблема сату жағынан бар, бірақ та және өздеріңіз естіңіздер, мемлекет басшысы тапсырма берді. Уақытылы осыны бәрін қолға алып, корпорацияға тапсырма берілді. Тура сатып алу жұмысы басталады. Президент былтырғы жолдауында 3 жыл ішінде агроөнеркәсіп кешеніндегі қайта өңделген өнімнің үлесін 70%-ға ұлғайтуды міндеттеген еді. Сол мақсатта таяу арада 116 сүт фермасы, 40 құс фабрикасы, 6 ірі қара бордақылайтын алаң мен қой ешкі өсіретін кешен салынбақ. Ауыл шаруашылығы ғылымын өркендету де стратегиялық міндет. Үкіметке диқандарды елімізде өндірілген тұқыммен қамтамасыз етуді тапсырамын. Бұл көрсеткішті 2028 жылы 80%-ға жеткізу қажет. Ал жоғары сапалы, яғни элиталық тұқымның үлесі кемінде 15% болу керек. Ол үшін шетелдің озық тәжірибесін зерттеген жөн. Қазір елімізде жылқы саны үздіксіз өсіп келеді, бірақ асыл тұқымды жылқының үлесі 1%-ға да жетпейді. Яғни 4,2 миллион жылқының 40 мыңы ғана асыл тұқымды. Қазақтың төл тұқымдарын көбейткенде маңызды. Мәселен, Қостанай жылқысы жоғалып кетудің аз ақ алдында тұр. Небәрі 280 бас қалған. Биыл қазақ жылқысының тұқымын сақтау және көбейту үшін арнайы заң қабылдадық. Енді бұл бағытта тағы бір маңызды қадам жасаймыз. Мен үкіметке жылқы шаруашылығы институтын құруды тапсырдым. Агроөнеркәсіпті цифрландыруда өзекті. Кейінгі 5 жылда еліміздегі цифрлы фермалар саны 6 есе өсіп 200-ден асты. Бірақ бұған тоқмейілсіп қалуға болмайды. Предстоит ускорить перевод всех услуг. Аталған саладағы қызметтер мен процестерді толығымен электронды форматқа көшіруді жеделдету қажет. Субсидия алу мен жеңілдіктерді пайдалану алгоритмдері фермерлер үшін барынша қарапайым және түсінікті болу керек. Бұл туралы ақпараттардың формалары мен мазмұны бойынша қолжетімді болғаны жөн. Жыл сайын ауыл шаруашылығы автопаркін 10%-ға жаңартып отыру міндеті және бар. Ол үшін тіпті 120 миллиард теңге бөлініп, техниканы 5%-бен жеңілдетілген лизингке беру бағдарламасы да басталған. Казахстане успешно работает 8 крупных совместных предприятий. Қазақстанда 8 ірі бірлескен кәсіпорын. Соның ішінде Класс неміс концерні мен ресейлік Ростсельмаш компаниясы табысты жұмыс істеп жатыр. Биыл шамамен 160 миллиард теңгеге жуық қаржыға 4,5 мыңнан астам трактор мен астық жинайтын 815 комбайн шығарылды. Мемлекет басшысы ендігі бір міндет ретінде ауыл шаруашылығының экспорттық әлеуетін күшейтуді атады. Ол үшін логистиканы реттеп, қоймаларды көбейту керек деді. Ал мемлекет пен агробизнес арасындағы байланысты жақсарту үшін осындай форумды жыл сайын өткізуді ұсынды. Жиын соңында шаруалар мен диқандар президент қолынан марапат алды. 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен Әбжанов Жексен Олжабайұлы, Жарылғапов Қаппар, Едіге қожалығының басшысы, Ұлытау облысы, Салауов, Атырау облысы, Мырзаұлы, Далубай.